Армысыздар, құрметті көрермендер, бірінші Қарағанды телеарнасының эфирінде жаңалықтар, бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Аймақ басшысы Жеңіс Қасымбек жұмыс сапарымен Абай ауданына барды. Ол өңірдегі астық және егін жинау жұмыс барысын тексерді. Қазақстанда 7 қыркүйекте 12 ірі өрт ошағы тіркелді. Табиғи апат Шығыс Қазақстан, Қарағанды, Жетісу, Абай өңірлерінде болған. Елімізде күзгі әскерге шақырту маусымы басталды. Науқан 31 желтоқсанға дейін жалғасады. Елімізде тұрғындарға дер кезінде жылу берілуі тиіс. Премьер-министр жылыту маусымына дайындықты жеделдетуді тапсырды. Электр стансаларында 4 энергоблокта, 25 қазандықта және 23 турбинада жөндеу аяқталды. Отын қорын толықтыру жалғасып жатыр. Сонымен қатар Шығыс Қазақстан және Қарағанды облыстарында стансалардың негізгі жабдықтарын жөндеу жұмыстарын орындау мерзімдерінің сақталмауы байқалады. Келесі жылы Шымкент, Маңғыстау және Қарағанды облыстарындағы бірқатар жылу электр орталығының күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Премьер-министр жылыту маусымына дайындық жұмыстары кесте бойынша жүргізіліп жатқанын атап өтті. Өңір әкімдіктеріне мынадай тапсырмаларды беремін. Бірінші, барлық жөндеу жұмыстарын белгіленген мерзімде аяқтау қажет. Энергетикалық кәсіпорындармен бірлесіп, қысқа мерзімде жылыту маусымына даярлық паспорттарын алуды қамтамасыз етіңіздер. Екінші, 1 қазанға дейін барлық жылу электр орталықтары мен дербес жылу көздерін нормативтік отын қорымен қамтамасыз ету керек. Отын тапшылығына жол бермеу үшін көмір жеткізушілермен белсенді байланыс жасап, тұрақты мониторинг жүргізіп отыру қажет. Жөндеу жұмыстарын белгіленген мерзімде аяқтау қажет. 1 қазанға дейін барлық жылу электр орталығы мен автономды жылу көздерін отын қорымен қамтамасыз ету керек. Үкімет басшысы сондай-ақ көмір жеткізушілермен белсенді өзара іс-қимыл жасау және жағдайға тұрақты негізде мониторинг жүргізуді тапсырды. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, 1 Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында кейбір жай серіктестіктер меншік иелерінің бірлестіктері қайта құрылады. Сонымен қатар ауыл шаруашылығына 2025 жылға дейін 140 миллиард теңгеге дейін 72 инвестициялық жобаны жүзеге асыру мақсаты көзделіп отыр. Аймағымызда ауыл шаруашылығы саласында 3400 гектар суармалы жер айналымға енгізілді. Келер жылы 10 000 гектарға ұлғайту жоспарланған. Минералды тыңайтқыштар қолданатын егістік алқабын 2025 жылға қарай 55%-ға дейін кеңейту көзделген. Мал шаруашылығын дамыту, тұрақты өсіру мақсатында жоспарлар бекітілген. Сыбайлас жемқорлықты болдырмау мақсатында субсидияны цифрлық жолмен алудың жеңілдетілген жолдары қарастырылады. Ауыл тұрғындарының табысын тиімді арттыру мақсатында 2023 жылдан бастап тұрғындар табысын арттыру бойынша Жамбыл облысының пилоттық жобасын жүзеге асыру жұмыстары басталады. Жалпы аталған жобаны жүзеге асыру мақсатында 2023-2025 жылдарға республикалық бюджет есебінен 9,5 миллиард теңге, оның ішінде 2023 жылы 3 миллиард теңге бөлу жоспарланып отыр. Бүгінгі күнге дайындық жұмыстары жүргізілуде. Құрметті Жеңіс Махмудұлы, мемлекет басшысының қойған міндеттерін орындау күнделікті бақылауда және жүзеге асыратын болады. Аймақ басшысы сала басшылары мен жергілікті әкімдерге ауыл шаруашылық өнімдерін өндіруді ұлғайту және пайдаланылмай жатқан жер телімдерін қайтаруды тапсырды. Ауыл шаруашылығы басқармасы жергілікті қала аудан әкімдерімен бірге ауыл шаруашылығы өнімдерін өндіруді, гидрологиялық жұмыстарды жүргізуді, игерілмеген субсидияларды жүзеге асыруды, пайдаланылмай жатқан жерлерді қайтаруды пысықтауды тапсырамын. Миллион гектардан астам жерді қайтаруды жер қатынастары басқармасымен бірге қараңыздар. Бүгінгі таңда Қарағанды облысында мүлік иелерінің 174 бірлестігі бар және 6000-ға жуық жай серіктестік құрылды. Тұрғындарға кейбір серіктестіктерді қайта жасақтауға тура келеді. Қарағанды өңірінде атап айтқанда көп қабатты тұрғын үйлер қорын сақтау басым мәселелердің бірі болып қалды. Соңғы 11 жылда облыста 400-ден астам үй мен 215 лифті жөнделді. Бұл жұмыстар облыс әкімінің тапсырмасымен атқарылып жатыр. С этой целью по вашему поручению разработан поэтапный общеобластной план мероприятий. Осы бағытта сіздің тапсырмаңызбен жай серіктестіктер қайта құрылып жасақталады. Бұл жұмыстарды аяқтау бойынша түсіндіру жұмыстары жүргізіліп, онлайн жиындар өткізілді және әлеуметтік желіде жарияланды. Өңір басшысы Жеңіс Қасымбек қалалар мен аудандардың әкімдеріне серіктестіктер құруды бақылауда ұстауды тапсырды. Энергетика және тұрғын үй-коммуналдық шаруашылық басқармасына елді мекендерді абаттандыруға көп көңіл бөлуді ескертті. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, 1 Қарағанды телеарнасы.
Қарағанды облысының әкімі жұмыс сапарымен Абай ауданында болды. Қарағанды облысында егін жинау науқаны қызу жүріп жатыр. Қазірдің өзінде 50%-дан астам астық, 30% картоп және басқа да көкөністер жиналды. 25 қыркүйекке дейін өңірде астық жинауды аяқтап, қазан айының басында картоп пен көкөніс жинау жоспарланып отыр. Облыс әкімі Жеңіс Қасымбек Абай ауданында жұмыс сапары барысында поливное фермерлік қожалығында болды. Бұл көкөністер мен картоп өсіруге мамандандырылған аймақтың негізгі ауыл шаруашылық құрылымының бірі. Мұнда суармалы егіншілікпен 960 гектар қамтылған. Егін жинағаннан кейін өнім тек базарға ғана емес, облыстың тұрақтандыру қорына да жіберіледі. Содан кейін ол 1 қазаннан 1 мамырға дейін дүкендердің бөлшек сауда желісінде белгіленген бағамен сатылады. Сондай ағаймақ башысы Абай Қарабас Жартас Долинка жолының қайта жөндеу барысымен танысты. Бұл жол бөлігі ұзақ уақыт бойы жөндеуді күтіп тұрған. Бұрын тек шұңқырларды жамау жұмыстары жүргізіліпті. Енді 21 шақырымның 6 шақырымына асфальт төселді. Мердігер компания осы жылы тағы 2 шақырым жерде жұмысты аяқтауға уәде беріп отыр. Қалған 13 шақырым жол 2023 жылы жөнделіп қолданысқа беріледі. Дидар Қалқатайқызы, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Тақырыпты одан әрі жалғастырайық. Сондай-ақ облыс әкімі Абай ауданы тұрғындарымен кездесуін Топар кентінде өткізді. Енді бұл елді мекенде тұрғындардың өтініші бойынша дене шынықтыру-сауықтыру кешені салынады. Толығырақ тілші бейне материалында. Абай ауданының Топар кентінде дене шынықтыру-сауықтыру кешені салына бастады. Сондай-ақ өткен ғасырдың 80-ші жылдары салынған энергетиктер саябағы абаттандырылып жатыр. Бұл туралы мамыр айында Қарағанды облысының әкімі Жеңіс Қасымбекпен кездесуде тұрғындар сұраған болатын. Бұл жолы Абай ауданының тұрғындарымен кездесу Топарда өтті. Тұрғындарға қандай мәселе шешілгені және кезекте тұрған мәселелер туралы есеп берілді. Абай ауданының әкімі Бауыржан Асановтың ақпараты бойынша мамыр кездесуінде көтерілген мәселелердің көпшілігі шешілген. Самый чувствительный для населения является сфера жилищно-коммунального хозяйства. Осы жылы Абай ауданының жолдарын жөндеу басты назарға алынған болатын. Вольный және Долинка ауылдарының жолдары жөнделді. Абай қаласының орталық жолының жөндеуі аяқталуға жақын. Сондай-ақ өзге кенттерде көшені жарықтандыру жұмыстары жүргізілді. Өткен жолғы кездесудегі мәселелердің жетеуі шешілді. Абай ауданының Топар кентінде дене шынықтыру-сауықтыру кешені салына бастады. Өткен ғасырдың 80 жылдары салынған энергетиктер саябағы да абаттандырылып, қолданысқа берілмек. Топарда жылу мен жабдықтау қызметтерінің тарифі қайта қаралды. Басқа да мәселелер шешілді. Кентте жазда жылу және су құбыры желілерінің проблемалы учаскелері жөнделді. Кездесу барысында Топар кентінің тұрғындары тұрғын үйлердегі жарықтандырудың жоқтығына шағымданды. Бұл мәселе ондаған жылдар бойы өз шешімін таба алмай келеді. Қазіргі таңда ауылдағы үйлердің жарығы әлсіз екен. Біздің балаларымыз бар, мүгедек адамдар бар. Әкесі жақын жұмыстан үйге келгенде біз насы шейіміз әлі болмау кигіз үйге не болып тұрады. Трансформатор ауыстырамыз деген оны ауыстырады. Сіз айтқаныңызда көшедегі свет па? Көшедегі мен үйдің ішіндегі свет. Үйдің ішіндегі? Иә, 160-150 келі не болады. Ал енді биыл көктемде не айырсаймыз деген сол болар совет үкіметінің уақытынан келе жатыр. Кездесуде тұрғындар ауылдағы өмірді жақсарту үшін тағы не істеу керектігі туралы айтты. Күрмеулі мәселе электр желілері бойынша. Шешім ретінде оларды Қазақмыс корпорациясының бөлімшесіне сенімгерлік басқаруға беру қарастырылып отыр. Кездесу соңында облыс әкімі барша мәселелер шешіледі деп уәде берді. Құрметті жерлестер, мына кездесу үшін көп рахмет сіздерге. Жалпы ашық әңгіме болды, ақылдастық. Жалпы қойылған сұрақтар бәрі маңызды, жай сұрақтар жоқ, көптен шешілмеген сұрақтар да бар. Енді әкімдеріңізге тапсырмасын бердім, әрбір мәселе ерекше бақылауда болады. Мен ай сайын осы мәселелер бойынша жиналыстарды өткіземін. Облыстағы басқармалардың бастықтары, әкімдері осы мәселелер бойынша маған есебін береді. Жылдың соңында тағы да келемін, сіздермен кездесемін осы мәселелер бойынша. Жалпы Қазақмыста түсініп отыр, көмегін береді. Көптеген мәселелер көтерілді. Мәселелердің бәрі ерекше бақылауда болады. Сіздерге көп рахмет, аман сау болайық.
Тұрғындармен кездесу алдында Жеңіс Қасымбек құрылыс алаңында болып жобаны іске асыруға кіріскеніне көз жеткізді. Сондай-ақ облыс әкімі энергетиктер саябағына да барды. Мұнда соңғы рет жөндеу 12 жыл бұрын болған. Қазір қайта құру жұмыстары басталды. Дидар Қалқатайқызы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Өзгеде жаңалықтар. Қазақстанда 12 ірі өрт ошағы анықталды. Шығыс Қазақстан және Қарағанды облыстарынан бөлек Жетісу мен Абай өңірлерінде апат та жергілікті халықты алаңдатып отыр. Бұл туралы брифинг барысында төтенше жағдай министрлік өкілдері хабарлады. Еліміздегі бірнеше жерде тұтанған өрт оқиға орындағы жандарды ғана емес, бүкіл халықты алаңдатып отыр. Қазақстанда құтқарушылар қатарынан 12 жердегі ірі өрттермен бір уақытта күресті. Шығыс Қазақстан және Қарағанды облыстарынан бөлек Жетісу мен Абай өңірлеріндегі апат өршіп тұр. Бірнеше күн бойы бүкіл республика мұқият бақылаған Қостанай облысындағы жағдай тұрақталды. Төтенше жағдайлар министрлігі өртті оқшаулауға болатындығын хабарлады. Жергілікті әкімдік өрт оқиғасы барысында келтірілген залалды есептеумен айналысады. Ал тергеу органдары болған оқиға барлық нұсқаларын қарастыру үстінде. Қасақана өрт шалды ма, яғни біреу қастық істеді ма деген сұраққа қазіргі таңда тиісті органдар іспен айналысып жатыр, яғни қазіргі таңда ондай ақпарат келіп түскен жоқ. Қарағанды облысында 7 қыркүйекте 8 өрт ошағы тіркелген. Оның 4-теуі 50 гектардан асатын ірі табиғи өрт, 4-теуі 50 гектарға жетпейтін дала өрті. Барлық өрт болып жатқан жерлер бақылауда, көпшілігі сөндірілді деп хабарлады департамент бастығы Мұрат Қатпанов. Соңғы күндері облыста 20-ға жуық табиғи өрт болды. 6 қыркүйек күні жалпы 17 хабарлама алған болатынбыз. Оның көбі оқшауланып жойылған болатын. Қазірде міне ең ірі Ошақ Шопа елді мекенінің басында болып отыр. Ол Шет аудан басында көлемі 1000 гектардан астам, бірақ оның басында да оқшалану жұмыстары түс алдында оқшауланған болатын. Күштер жеткілікті, қазір аэровизуалдық барлау жасалып жатыр ол жерде, барлық ошақтар бақылауда. Қазақстанда табиғи өрт ошақтары біртіндеп сөндіріліп жатыр. Бұл жерде ауа райы маңызды рөл атқарады. Синоптиктердің хабарлауынша алдағы 3 күнде Қазақстанның 3 өңірінде үсік жүреді. Солтүстік-батыс суық антициклонның әсерінен елдің көп бөлігі салқын ауа райын сақтайды. Ал атмосфералық фронталды бөліктердің өтуімен республиканың басым бөлігінде жаңбыр жауады. Сондай-ақ түнде Қазақстанның солтүстік-батысы мен солтүстігінде топырақ бетінде 1 градусқа дейін үсік жүреді деп күтіледі. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қостанай облысындағы ең ірі орман өрті ауыздықталды. Бұл туралы төтенше жағдайлар министрлігі мәлімдеді. Өрттің жалпы аумағы 43 мың гектарды құрайды. Бүгіннің өзінде Әулиекөл ауданында жаңа үйлердің іргетасын қалауға арналған алғашқы орындар қазыла бастады. Осы іс-шараға республикалық бюджеттен қаражат бөлінді. 2,5 айда мұнда 91 үй салынады деп жоспарланып отыр. Қостанай облысы Әулиекөл ауылында өрттен зардап шеккен тұрғындарға үй құрылысы басталды. Белгіленген елді мекендерде тиісті орындар қазыла бастады. Үй құрылысы мүмкіндігінше қысқа мерзімге белгіленіп отыр. Барлық жұмыстарды күн суытқанға дейін аяқтау жоспарланған. Разработан генеральный план развития. 2018 жылы Әулиекөл ауылын дамытудың бас жоспарын жасадық. Қазіргі уақытта бұл бас жоспар жүзеге асырылып жатыр. Яғни бас жоспар бекітілген, тиісті құжаттамалары бар. Жәбірленушілерге үш нұсқаның бірін таңдау мүмкіндігі берілді. Біріншісі Әулиекөлден жаңа үй алу, екіншісі өртенген үйлер үшін сметалық құны бойынша өтемақы алу, үшіншісі Аманқарағай ауылынан бұрынғы салынған үйді алу. Алайда ауыл тұрғындары туған елді мекендерінде үй салуды қолдап отыр. Адамдардың не қалайтындығын сұрау қажет еді. Барлығы дерлік келісіп отырған жоқ. Біздің көңіліміз толмайды. Аман қарағайда тұрғымыз келеді. Неге Аман қарағайда үйлеріміз сала алмаймыз? Әулиекөлге барғысы келетіндер жетеді. Әулиекөлге біреу барғысы келетін шығар. Оларға сол жерден үй салып берсін. Бірақ бізге Аман қарағайдан үй салып беріңіздер. Жергілікті билік өрттен зардап шеккендердің өтінішін орындауға уәде бермейді, бірақ олар басқа бағытта жұмыс істейді. Үйлері жанып кеткендерден басқа материалдық шығынға ұшыраған, мысалы, шаруашылық ғимараттары немесе моншасы қираған адамдар бар.
Бүгін біз ең болмағанда өтемақы алуға келдік. Өйткені біздің қоршауымыз, моншамыз өртенді. Мүмкін өтемақы төлейді деген үміт бар. Әзірге олар еш нәрсе уәде еткен жоқ. Өртеніп баспанасыз қалғандарға үй салып беруге уәде беріп жатыр. Бірақ үйлерін аман алып қалған, алайда керек жабдықтары өртенгендерге қалай өмір сүру қажет? Әкім зардап шеккендерді тыныштандыруға тырысты. Оның айтуынша, бұның барлығын халыққа келтіру үшін уақыт керек. Өйткені ең алдымен өтемақы төленетінін растауыңыз керек. Содан кейін мүліктің зардап шеккенін растауға жет. Буквально сегодня проводится оценка ущерба. Бүгінгі күні келтірілген залалды бағалау жүргізіліп жатыр. Қазір бағалаушылар жұмыс үстінде. Ертең белгілі бір нәтиже болады деп ойлаймын. Әрі қарай біз бұл мәселені қарастырамыз. Сондықтан жұрт шыдамдылық танытуы керек, ал баспанасыз қалғандар қоныс тойына дайындалулары қажет еткені. Жақын арада бұл жерде жаңа үйлер салынады. Қарағанды облысында халықтың табысын арттыру бағдарламасы сәтті жүзеге асырылып келеді. Бірі әкім грантын ұтып алып кәсібін дөңгелетіп отырса, екіншісі мемлекеттік бағдарлама шеңберінде жұмысқа орналасып жүр. Бүгінгі сюжет кейіпкерлері өздерінің табысқа жету жолдарын баяндап берді. Айсана Елубаева Доски амбулаториясында акушер болып қызмет атқарып келеді. Ол алғашқы жұмыс орны мемлекеттік бағдарламасы арқылы жұмысқа орналасқан. Осындай жас мамандарға мүмкіндік беріліп отырғанына дән риза. Жалақымда тұрақты, жұмысымда ұнайды дейді ақ халатты. Доски амбулаториясында мен бірінші маусымнан бастап жұмыс істеп жүрмін. Менің жұмысыма кіреді жүкті әйелдерді бақылау, олардың жүктілігі қалай өтіп жатқаны, соны мен бақылаймын. Менің жалақым тұрақты, ай сайын өз уақытымды алып тұрамын. Жұмысқа тұруға мүмкіндік берген осындай бағдарламаға рахмет. Өткен жылдың соңында Шахтинский қаласының 15 жас кәсіпкері қала әкімінің грантының иегері атанды. Солардың бірі Бегзият Карикул. Ол қаржыны өзінің би мектебін дамытуға жұмсаған. Ал бұған дейін хореограф мәдениет сарайында сабақ берген, енді жеке өзі би өнерін дамытып, хип-хоп бағытын үйретіп жүр. Бүгінде шәкірттері бірнеше рет түрлі сайыстар мен би батылдарында жүлделі орындарға ие болған. Школа была построена в 2020 году на собственные средства. Би мектебін өз қаражатыма аштым. Содан кейін әкім грант жайлы естіп, қатысып көруге ниет білдірдім. Нәтижесінде жобамды сәтті қорғап, грант ұтып алдым. Алған қаражатыма фитнес пен музыка жабдықтарын сатып алдым. Қазір мектепте шамамен 100 адам бимен шұғылданады. Мұнда 5 пен 14 жас аралығында келеді. Сабақ аптасына 3 рет болады. Шығармашылық жастарға да қолдау білдірген мемлекеттік бағдарламаға алғысым шексіз. Ел ішіндегі жұмыссыздықты едәуір азайтып, айқын мақсаты мен өзіндік ұстанымы бар жастарға қолдау көрсеткен әкім гранты мен мемлекеттік бағдарлама талай адамның кәсіппен айналысуына, екі қолға бір күрек табуына сеп болады. Сол мүмкіндікті пайдалана білгендер бүгінде табысқа жетіп отыр. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысы жастары әскерге аттанды. Қазақстан Республикасы президентінің 2022 жылғы наурыз маусымында және 42-желтоқсанында мерзімді әскери қызметке кезекті шақыру туралы жарлығына сәйкес, 1 қыркүйектен бастап елімізде күзгі әскерге шақыру кезеңі басталды. Әскерге шақыру науқаны 31 желтоқсанға дейін жалғасады. Облыстық, қалалық және аудандық шақыру комиссиялары, жергілікті атқарушы органдар, әкімдері орынбасарларының басшылығымен жұмысқа кірісіп кетті. Әскерге шақыру науқаны 31 желтоқсанға дейін жалғасады. Алдағы 4 ай ішінде қарулы күштердің басқа да әскерлер мен әскери құрылымдардың қатары 18 бен 27 жас аралығындағы 18 мыңға жуық жаңа буынмен толықпақ. Оның ішінде 8 мыңға жуық жас қарулы күштердің қатарына қосылып, 6 мыңнан астам бозбала ұлттық ұлан 3000-нан астам адам ұлттық қауіпсіздік комитетінің шекара қызметіне, 300-дей жас төтенше жағдайлар министрлігінің бөлімшелеріне және 100-ге жуық азамат мемлекеттік күзет қызметіне шақырылады. Қазақстан Республикасының конституциясы бойынша өз отаным алдындағы борышымды өтеуге өз еркіммен келдім. Бүгін 7 қыркүйек күні шекара әскеріне аттанып жатырмын. Мен әскерге бару себебім күш жинап, нағыз ер болу үшін бар жатырмын.
Әскерге шақырту SMS хабарламалар немесе үйіне және жұмыс орындарына дербес шақырту қағаздарын жіберу арқылы жүзеге асырылатын болады. Бұл іс-шараларды жергілікті атқарушы органдар ұйымдастырып, оның іске асуын қамтамасыз етеді. Облыс қала аудан әкімдерінің орынбасарлары әскерге шақыру комиссияларын басқарады. 7 қыркүйектен бастап жаңа құрамалар жинау пунктілерінен әскери бөлімдерге жібере бастады. Дидар Қалқатайқызы, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі айтарымыз осы. Жаңалықтардың толық нұсқасын әлеуметтік желілерден көре аласыздар. Эфирде тек жағымды жаңалықтармен жүздесейік.